Павлодар облысында тұрып жатқан Ұлы Отан соғысының ардагерлері елбасының атына жаңа жылды құттықтау хаттарды алды. Бейбіт күннің қадырын адамзат тарихындағы ең сұрқия, зұлмат соғысты көзбен көрген қариялардан артық ешкім біле қоймас. Олар соғыстан кейін еліміздің гүлденуі жолында аянбай еңбек етті. Бүгінде жастары 90-ға таяған қарияларымыздың бір ғана арманы елдің тыныштығы. Жасы 90-ға таяған Әнуар Бегата елбасының соғыс ардагерлеріне арнайы құттықтау қағаздарын жолдағанын теледидардан көрді. Жергілікті әкімдік өкілдерін тағатсыздана күтіп отыр екен. Жас балаша қуанған қарт майдангер жастық шағымызды соғыс ұрлады. Бар жоғы 18 жасымда қолыма қару алдым деп өткенді еске алды. Ол екінші Беларусь фронтында болған. 1944 жылы Белоруссияның көптеген қалаларын фашистерден азат етуге атсалысыпты. Біз целая дивизия Қазақстаннан алып барды. Бір айдай подготовкадан өттік. Сосын алып барғасын командующий фронтом маршал Советского Союза Рокоссовский Константин принял нас. Қанды қырғыннан аман-есен еліне жеңіспен оралған Әнуар Бегата саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнады. Жоғары білім алып, мектепте тарих пәнінен сабақ берді. Зейнеткерлікке дейін Ертіс ауданындағы Панфилов ауылында мектеп директоры қызметін атқарды. Қария әлі тың елбасының құттықтауын көзілдіріксіз-ақ оқып шықты. Шексіз алғысын да білдірді. Ол кісіге айтатыным, Алла тағала ғұмыр жасын ұзақ қылсын, бақытты болсын. Қызметін одан сайын арман қарай өтесін. Отан үшін, ел үшін барын, не деп атыр, рахмат, көптен көп рахмат, алды риза болсын. Бұл ұстаздар әулеті. Жұбайы да өзімен бірге мектепте мұғалім болған. Бақытты шаңырақта 7 бала өсіп өнді. Жары өмірден озған соң ұлының қолына келді. Он немере 9 шөберенің атасы, қазыналы қарияның тілегі елдің бүтіндігі. Ұлы жеңістің 70-ші көктемін ел болып аман-есен қарсы алсақ дейді. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Марат Игіліков, Алексей Омельницкий, Павлодар облысы.